Хабарымыздың басында шұғыл ақпарат. АқШ, Ұлыбритания және Францияның қарулы күштері Сирияны шабуылдап жатыр. Сирия астанасы Дамаскте 6 мәрте жарылыс жасалғаны белгілі болды. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Әзірге зардап шеккендер туралы мәлімет жарияланған жоқ. Айта кетейік, АқШ Сирия билігін Дума қаласында химиялық қару қолданды деп айыптап, осындай қадамға барып отыр. Салдарынан ондаған адам қаза тапты. Батыстық елдердің басшылары бұған жергілікті билікті тікелей қатысы бар деген пікірде. Алайда Сирия билігі өзіне тағылған айыпты мойындамай отыр. Айта кетейік, Франция мен Ұлыбритания елдері бұл операцияға қатысып жатқан ресми түрде растады. Кеше мен АқШ-тың қарулы күштеріне Сирияны шабуылдауға бұйрық бердім. Қазір бұл операцияны Ұлыбритания және Францияның қарулы күштерімен бірлесе жүргізіп жатырмыз. Асад режимі химиялық қаруды қолдануды доғармайынша біз шабуылдауды тоқтатпаймыз. Мен химиялық қаруға тосқау қою үшін шабуыл жасауға рұқсат бердім. Біз бұл әрекетті Сириядағы азамат соғысына араласып, немесе елдегі режимді өзгерту үшін жасап отырған жоқпыз.